Қош көрдік біздің арнаның тыңдармандары. Кеш жарық бүгінгі біздің әңгімелейтін әңгімеміз қазақ даласында өсетін киік оты. Киік отын білмейтін адам жоқ шығар. Ауылда тұрған кісілердің көбісі бұны біледі. Киік оты деген майда-майда көкшіл гүлі бар, майда-майда болып өседі басына. Әсіресе қуаң жерлерде көп өседі. Біздің туып өскен жерімізде осындай киік оты өсетін. Бұл киік отын шөбін негізі киіктер жейді бұны. Бұл адамға да өте пайдалы, жануарға да өте пайдалы. Сондықтан бұны көбіне көп киіктер жейтін болғаннан соң киік оты деп аталған. Бұл киік отының сондай кереметтігі, бұны жиып алып келіп, қымыз ішпейтін қазақ кемде-кем. Енді қымыз біздің ауылымызда өте көп осы киік оты арқылы жасалынады. Қымыз мысалы үлкен кастрөлдерді ыстап, не болмаса көбелерді ыстап, не болмаса үлкен тағы да ыдыстарды ыстап, осы киік отына оның үстіне қымызды салып, қымызды жақсылап ашытатын. Бұл қымыз дегеніңіз киік оты ысталған қымыз, енді қымыздардың нағыз төресі, нағыз сұлтаны. Біздің ауылымызда бұрын өзі бала кезімізде біздің анамыз осы 10 бие сауушы еді. Ізбасар деген, Тұрсынхан деген көкеміз осы биелерін алып келуші еді. Сол кісілердің биелерін анамыз сауып, өзіміз ішіп, өзімізден артылғанын сол кісілерге ауданның орталығына беріп жіберіп тұратын. Бұны қалай дайындайды? Қымызды сауып алып келгеннен соң 10 биеден орта есеппенен бір сауған кезде 1 литр, кейде 1 литрге сәл жетпейтіндей биенің сүті алынады. Әкелгеннен соң тазалап, мәрлі-арлы сүзіп, үлкен ыдысқа қойып, кейін осы ысталған ыдысқа анамыз салып, қымызды біраз бекітіп болғаннан соң күбіге құйып, кәдімгі күбіменен гүрс еткізіп пісетін. Әбден көбіршіп, әппақ болып ана қымыз енді бір керемет, өзі бір сондай бабына енгеннен соң бұны меске салатын. Бұл өзі меске салған қымыз өте күшті болады. Көп адамдар мұздатқышқа холодильникке апарып қойып жатады. Қымыз сәл өзінің дәмінен ажырап қалады. Ал енді меске салып, біздің анамыз үлкен мес болатын, сол меске салып іліп қоятын ағашқа. Ары өтсек те қозғап өтеміз, бері өтсек те қозғап өтеміз. Баламыз, ана боксерлардың күрес секілді қылып оны гүрс етіп ұрып қоямыз, қолымызбен ары бері қозғаймыз қымызды. Сонан соң мұздатқышқа салмай, яғни холодильникке ауылымыздың алдында салқын болып арғағып жататын. Тур сол арықты тереңдеу жеріне апарып, местің аузын буып, сол жерге қойып қоятын. Ал енді кешке үйге қарай ағылып ақсақалдар, әжелер, апалар, көкелер келіп отыра қалып қымыз ішетін. Сол қымызды біз тасып жүріп, арасында өзімізде ішіп қоятынбыз сіркін. Енді балалық шақ, біз енді ауылда өскеннен соң, малдың арасында өскеннен соң, біз әбден осы киік оты бар, жусан бар, дермене бар, жоғарыда атап өткен. Сонан соң мынау бау-бақшадағы алма, өрік, шие, міне осылардың өзі бізде алхор деген өрік өсетін, алша өсетін. Міне осының әрқайсының өзінің емдік қасиеті бар. Мысалға шиені анамыз қайнатып, қантты көп салмай қойып қоятын. Қыстың күні шайға міндетті түрде сол шиенің варенесі дейміз ғой, енді дайындалған варенесінен беріп, терлетіп, шай ішкізіп, мектебімізге баратынбыз. Не болмасақ, жаңа ауылда енді түрлі сондай бір жиын тойлар болады, жаңа ауылға келін түсіп жатыр деген сияқты үстімізге күртешемізді кигізіп, анамыз жетектеп алып кете беруші еді. Міне қымбатты тыңдармандар, бұл киік отының адам ағзасына да, адамға да пайдалығы. Әкеміз жарықтық анамызбенен осы киік отын ұстап болғаннан соң, киік отын бұлар қайнатып қойып қоятын. Бұны неге бұлар қайнатып қояды екен, не үшін деп ойласам, бұны енді қазіргі күнде медицинада дәлелдеп жатыр, халық емшілері де айтып жатыр. Енді осыны көрген үлкен аға көкелеріміз де айтып жатыр. Буын ауруларына бұл өте пайдалы екен. Адам қартая бастаған кезде адамның сүйегінің ішіндегі майы азайып, адамның сүйегі ауруға шалдығып, жаурағыш болған кезде, осы буынның бәрі ауырғанда киік отын әкеміз бен анамыз ішеді екен. Бұл киік деген жануар
өзі барша қазаққа әйгілі бұл киік деген түз тағысы. Киіктің сондай жаңағы 80-90 шақырымға дейін бір шақпан бетін алған кезде 60-70 шақырымға дейін сағатына алып, анша мұнша көліктерге жеткізбей кетеді. Осы киіктердің де көбеюі, киіктердің мысалға осы киік отын теріп жегені бұларға үлкен, мысалға біз енді үйдегі малдарды емдейміз ғой, дәрі саламыз, қотыр болмасын, шек құрт болмасын деген сияқты. Бұларды Алла тағаламның өзі осындай киік оты, мынау керек десеңіз қозқұйрықтың өзі бұларға ем екен. Кейбір жерлерде қозқұйрықты біз төбеменен жұлып алып жатамыз, ол дұрыс емес. Пышақпенен кесіп ақырын алып кетсе, ол 2 күннен кейін және шығады. Бұл қозқұйрықты іздеп келіп осы киік болсын, елік болсын, арқарлар болсын, түрлі жануарлар осы қозқұйрықты жейтінге ұқсайды. Бұл өзі қозқұйрықтың Алла тағалам жерге осы ем қылып жіберген нәрсе. Әр шөптің, әр өсімдіктің өзінің бір қасиеті болады, өзінің емдік қасиеті болады. Мынау көп жерлерде осы мысалы қазір айтылып та жатыр ғой, осы жусанды, осы дерменені, осы киік оты бар. Мынау осы шөптер арқылы мысалға медицинаға да осы шөптер арқылы осы адамға ем болатын, соны жасап шығарып жатыр. Сондықтан табиғатты ластап, болмашы нәрсеге өртеп, не болмаса болмашы нәрсеге орып тастап, жұлып тастап, қай нәрсенің болса да өзі орны болады. Киік жайында және мен бір-екі мағлұмат айта кетейін. Киікке Алла тағалам нығмет берген. Киік әр өзінің тобында қай жылы еркегі азайып кетсе еркегі, қай жылы ұрғашы аналық азайып кетсе аналық туады екен. Бұны да Алла тағалам киікке нығмет қылып берген. Киік біздің қазақ даласының, ел даламыздың бұл символы деп айтып жатамыз ғой. Міне осы киік отыменен жаңағы жайлады екен. Ал енді киіктің тағы бір қызық жерін мен сіздерге айта кетейін. Көрген, білген, естігенімді осы уақытқа дейін оқығанымды әбден зерттеп, мына киік төлдейтін кезде ұлан ғайыр далаға кетеді екен. Ол кезде мысалға мынау жыртқыштарыңыздың ешқайсысы ол жаққа бармайды екен. Суы жоқ. Сол жерде төлдеген кезде киіктерде еш уақытта баласын мынау менің балам демейді екен. Киікте бәрі бірдей. Ол ар жаққа барып тұрып, біртүрлі бақ деп дауыс шығарғанда төлдері жүгіріп келіп алып кете береді. Біздің қазағымызға тән қасиеті, бұлар жетім қалдырмайды екен. Сөрде туылған төлдің бәрін егер анасы өліп қалса, қандай да бір аңдар жеп қойса, не болмаса қандай да бір жағдай болса, басқа киік бауырына басып, төлі емгенен соң артынан жүгіріп ілесіп кете береді екен. Бұны талай аңшылардың даусынан естідім. Талай мәрте өзімнің әкем де үлкен кісі болған, Созақ деген ауданда зоотехник болған. Біздің аудан мен Созақ ауданының арасы 100 шақырымнан аса. Соны атпен жүріп, талай мәрте осы киіктерді көріп, осы мынау алдарыңызда тұрған киік отын теріп алып келіп дорбаға салып, үйге келіп анамыз іліп қоятын. Оның соң бұны жаңағы қымыз баптаған кезде қымызды керемет қылып баптап, кейін соңына анамыз бен әкеміз қария болған шағында осы киік отын қайнатып, шай сықылдығып ішіп, денсаулықтарын түзеп жүрген. Мені қымбатты тыңдармандар, біздің қазақ даласында осы өсіп тұрған әрбір өсімдік, әрбір шөп өзінің емдік қасиеті бар. Мен келесі әңгімемде мына меңдуана жөнінде, мынау қынаның өзі тауға бітетін, бұл арқарларға таптыртпайтын, жаңағы тұздың орнына тұздың минералын ауыстыратын сондай қынаның өзі сондай қажетке жарайды екен. Ал қымбатты тыңдармандар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, Қазақстанымыз жайнап үлкен мемлекет бола берсін. Әр үйдің қазаны тола ас болсын, көңілдерінде қайғы болмасын, шат-шадыман болып жадырап жүріңіздер. Енше келесі әңгімемізді салып, келесі видеомызды жүктегенше сау, саламатта болыңыздар.